Сонымен эфирде біздің мақсат. Студиямызға келіп отырған қонақтар. Әлия Масалимова, Қазақстан Республикасы президентінің жанындағы мемлекеттік басқару академиясының ғылыми қызмет жөніндегі вице-ректоры. Сәлеметсіз бе? Кәрімбек Құрманалиев, Қазақстан Республикасы ұлттық ғылым академиясының академигі, кеш жарығаға. Еламан Айбулдинов, жас ғалымдар кеңесінің төрағасы. Құрманғазы Омаров, ғылым қоры акционерлік қоғамының инвестициялар және жаңа жобалар департаментінің директоры. Жанар Абжамалова, ғылым және жоғары білім министрлігі ғылым комитетінің бас сарапшысы, сәлеметсіз бе? Және скайп арқылы Алматыдан Ләззат Өмірәлиева ханым, Қазақ қайта өңдеу және тағам өнеркәсіптері ғылыми зерттеу институтының бас ғылыми хатшысы қатысады деп күтіп отырмыз. Сонымен бүгін өте маңызды келелі жиын өтті. Ортамызда ақсақалымыз, аға, сіз бастап берсеңіз бүгінгі әңгімемізді. Рахмет. Кәрімбек Құрманалиев. Жалпы, мына бүгін еліміз ғалымдар күнін тойлап жатыр. Сол себептен мына ғылыми жұртшылықтың атынан осы атаулы мерекемізбен құттауға рұқсат етіңіздер. Жалпы, ғылым мен білімді екінші орынға қойған ел ешқашанда бірінші орынға көтере алмайды деген қағида бар қалыптасқан. Міне осы қағиданы қаперге алған мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев соңғы жылдары осы ғылымға деген көзқарасы бізді қуантып отыр. Оның біріншісін атап өтетін болсақ, мына өзіміз соның мүшесі болып табылатын ұлттық ғылым академиясына жаңа мәртебе беріп, оны президент жанындағы ұлттық ғылым академиясы деп өзінің қасына, өзінің қол астына алуы бұл ғылымға деген қамқорлық. Бұл бірінші. Екіншіден, енді біз осы жаңадан құрылған ұлттық ғылым академиясы, жалпы жаңа сіз айтқандай дана қарындасым, ғылымды қалай дамытамыз деген мәселенің төтесінен қойып, шешілетін мәселенің шешімін қабылдайтын, өзі басқаратын, президент төрағалық ететін ғылым және жаңа технологиялар ұлттық жөніндегі кеңес құрғаны, мұның өзі де мынау елдің дамуына, ғылымның дамуына, жаңа айтқан қағиданың іске асыруына үлкен көмек деп байқаймыз. Серпіліс болады дейміз. Өйткені бүгінгі өткен кеңесте оны жаңа кеңестің мүшесі мына жастар ғалымдардың басшысы Еламан бауырым айтар, менің айтатыным бүгін осы ұлттық кеңесте біздің ғылымымыз қалай дамиды, оның жолдары қалай, инвестициялар мәселесі не болады, мына ғылыми орталықтар қалай жұмыс істейтін болады, жалпы ұлттық ғылым академиясының осы ғылым дамытудағы рөлі туралы үлкен мәселе айтылды. Біз мына ғылыми қауымдастықтың атынан біз енді мемлекет басшысына осындай шешімдер қабылдағанына өте ризамыз. Бұл ақсақалымыздың сөзі. Ал сол кеңеске қатысқан жас ғалымдар кеңесінің төрағасы Еламан Айбулдинов, сіз не дейсіз? Қайырлы кеш, құрметті әріптестер. Шын мәнінде бүгін Ақордада мемлекет басшысының бастамасымен ұлттық кеңестің бірінші алғашқы отырысы өтті. Өздеріңіз білесіздер, қаңтар айында ұлттық кеңестің құрамы бекіген болатын. Оның ішінде 42 құрамында ғалымдарымыз бар. Оның ішінде Нобель сыйлығының лауреаттары, елімізге белгілі ғалымдар, өзіміздің шетелде жұмыс істейтін қандас әріптестеріміз ұлттық кеңестің құрамына енген болатын. Бүгін мемлекет басшысы нақты дамудың басты кілті ғылым деп шегелеп айтты. Сол дамытуды іске асыру бойынша үкімет басшысына көптеген тапсырмалар берді. Соның ішінде ғылымды қаржыландыру көлемін 1%-ға жеткізу мәселесі көтерілді. Тек қана бюджеттің есебінен ғана емес, ол осы жер қойнауын пайдаланушылар есебінен қаржыландыру көзі анықталатынына және де соған байланысты осы салық кодексіне, бюджеттік кодексіне өзгерістер енгізу мәселесінде тапсырма ретінде берген болатын. Соған байланысты жаңадан біздің тек шикізатқа тәуелді мемлекет емес, өндіретін мемлекет ол бос сөз болмау керек дегенде нәтиже керек. Соған байланысты ғылым және технологиялық саясат заң жобасын дайындауға тапсырмасын берген болатын. Қымбатты қонақтар, біздің бүгінгі тақырыбымызға байланысты тілшілеріміз арнайы бейне сюжет әзірлеген екен, соны бірге көріп, ары қарай әңгімемізді жалғастырамыз.
Сатпаев университеті инженерлік бейінді зертханасының жетекшісі Сейтхан Азатұлы еліміздегі су мәселесін зерттеп жүр. Оның айтуынша, Қазақстанда су тапшылығымен бірге ластануы да өзекті. Шетелдік ғалымдардың су құрамынан микропластиктердің табылып жатыр деген жаңалығы Сейтхан Азатұлында алаңдатып отыр. Сондықтан ол тіршілік нәрін суық плазма арқылы тазарту жобасын қолға алыпты. Ұлыбританиядағы әріптестерімізбен бірге біз суық плазманы осы микропластиктерді бөлшектеу арқылы ең соңында судың құрамындағы нанобөлшектерді көміртекті сорбентпен сорбциялап алу технологиясын жасап шығарып, былтырғы жылы осы жоғары білім және ғылым министрлігінің гранты қаржыландыруын жеңіп алдық. Қазір сол бағытта жұмыстар жасап атырмыз. Микропластик бұл пластик қалдықтардың ұсақ бөлшектері, яғни көлемі 5 мм-ден аспайды. Олар пластикалық қаптаманы пайдалану кезінде немесе завод фабрикалардың айналасында пайда болып, суға түсуі мүмкін. Арнайы реакторда арнайы контейнер болады. Сол жерден су өткен кезде біз жаңағы суық плазманы 300-400 градус көлемінде жаңағы қыздырылады. Яғни осы микробөлшектерді нанобөлшектерге дейін ыдыратып, суық плазманың көмегімен. Ең соңында сол өткен су потокты біз жаңағы көміртекті сорбенттердің көмегімен сорбциялап аламыз. А былайғы жағдайда кез келген бір технологиямен оны сүзіп алу, немесе сорбциялап алу, басқаша жасау өте қиын. Қазір университет өндіруші компаниямен біріккен патент алуды жоспарлап отыр. Бұл болашақта осы құрылғыны коммерциялық мақсатта сатуға мүмкіндік береді. Сейтхан Азатұлы Ұлттық ғылым академиясы мәртебесінің өзгеруіне байланысты да пікірін білдірді. Академия ғалымдардың жұмыстарын қиындататын көптеген бір бюрократтық органдардың бірі емес. Ғалымдарды қолдайтын, қорғайтын, жас ғалымдарды ғылымға тартатын сондай бір өзінің бұрынғы функциясына оралса, атқарса деген үлкен ниетіміз бар. Мінекей, лабораторияларда болып жатқан жұмыс осындай. Ал менің сұрағым, бұл жұмыстарды қаржыландыру мәселесі қалай? Бүгінгі кеңесте айтылған әңгімеден түсінгеніміз, жалпы ғылымды қаржыландыру 60%-ға дейін өскен бүгінде. Сол қаржыландыру жолдары қандай? Қалай қаржыланады, ол шешімді кім қабылдайды? Міне осы жайлы келген қонағымыз Жанар Әбжамалова, ғылым және жоғары білім министрлігі ғылым комитетінің бас сарапшысы, әңгімелеп берсін. Рахмет. Ғылымға қатысты жаңағы қаржыландырудың үш түрі бар. Базалық, гранттық және бағдарламалық нысаналы қаржыландыру. Бұл негізгі қаржыландыру түрлері. Базалық қаржыландыру ол жаңағы ғылыми институттар мен мекемелердің инфрақұрылымын ағымдық қамтамасыз етуге және жетекші ғалымдар мен әкімшілік және қызмет көрсететін персоналдың жалақыларын төлеуге бағытталған қаржыландыру түрі. Келесі қаржыландыру түрі ол гранттық қаржыландыру. Бұл қаржыландыру түрі іргелі және қолданбалы ғылыми зерттеулерге бағытталған. Ол мемлекеттік бюджет есебінен қайтарымсыз түрде беріледі ғалымдарға. Келесі қаржыландыру түрі ол бағдарламалық нысаналы қаржыландыру. Ол жаңағы стратегиялық маңызды міндеттер шешуге бағытталған. Сонымен қоса жаңағы конкурстық негізде бізде гранттық және бағдарламалық нысаналы қаржыландыруға қоса қаржыландыруда қарастырылған. Ол жаңа гранттық қаржыландыруды 1%-дан жоғары болса, бағдарламалық нысаналы қаржыландыруға ол 5%-дан жоғары болу керек. Ол жаңағы бизнес тарапынан қаржыландырады. Әрі қарай осы қаржыландыру жөнінде жаңа коммерциалдандыру жағынан менің әріптесім айтып кетсе, Құрманғазы. Мен қазір мынандай сұрақ қойсам сізге. Мысал, жас ғалым келді. Оның жобасының, қалай десем екен, болашақта коммерциализацияға шығып, өндіріске керекті дүние екенін жіктеп, қарап, сараптап беретін кімдер? Қанша адам сараптайды? Ол қай тұрғыдан сараптайды? Міне осы жағын айтып кетсеңіз. Шешім қабылдайтын кім қысқасы? Бізде ұлттық мемлекеттік ғылыми техникалық сараптама орталығы бар. Осы жағы сараптама жағы сосын ұлттық ғылыми кеңестің
жұмысын жаңағы бәрін ұйымдастыратын бұл жаңағы орталық, біздің негізгі орталық. Егер жас ғалымдар жаңағы, бізде бірнеше бағдарламалар бар, соның шеңберінде өзіне ғылыми жобасын даярлап жаңағы конкурстық негізде тапсыратын болса. Ғылыми кеңесте қаншадан бар? Ғылыми кеңесте 120-ден аса адам бар. Ғалым бар. Ғалым бар. Әр сала бойынша. Жоқ, ол жерде тек қана ғалымдар емес, но бірақ та оның ішінде жаңа 85%-дан аса құрамында ғалым бар. Рахмет. Қазір үзіліске шығамыз. Бірер минуттан кейін студияға қайтып ораламыз да әңгімемізді жалғастырамыз. Эфирде біздің мақсат, біз бүгін ғылым жайлы, ғылымды қаржыландыру, ғылымды коммерциализация жөнінде сөйлесіп жатырмыз. 2021 жылы ғылымды қаржыландыруға графиканы шығарса режиссеріміз. Республикалық бюджеттен 71,6 миллиард теңге бөлінсе, 22 жылы ол сәл кеміп, 70,2 миллиардты құрады. Есесіне бейіл қаржыландыру екесе артып, 150 миллиардқа жуықтап отыр. Бір қарағанда жағдай жаман емес. Жоба қаржыландырып жатыр, идеямен келген азаматтардың жобалары ғылыми кеңеспен қаралады, 120 адам ол құрамда, 80% ғалымдар отыр. Бірақ соның ашықтығын қамтамасыз ететін, я болмаса соны сырттай көріп отыратын арнай платформа бар ма? Әрине. Бізді шын айтқанда жегідей жеген қоғамымызды коррупция деген мәселеден біз қорқамыз. Алаңдаймыз. Сондықтан қаржы талан-таражға салынбай, еңбек ешіп кетпей, жобаның соңына дейін көргіміз келеді. Соны кім қадағалайды? Жаңағы бізде онлайн платформа бар ма деп сұрап жатырсыз ғой. Бізде жаңағы ғылым комитетінің жаңағы негізгі платформа барлық рәсімдер сол жерде жазылады. Сосын жаңағы ұлттық мемлекеттік ғылыми техникалық сараптама орталығында платформа бар. Жаңа ұлттық ғылыми кеңестің барлық отырыстары онлайн ашық түрде трансляцияға түседі. Ол жерде жаңағы ашық дауыс береді, әр жаңағы жоба қатысушы ғалым өзінің жобасы бойынша бүкіл мәліметті жаңағы ашық түрде алып отырады. Иә, көріп отырады. Сосын ол жаңағы YouTube каналында әрі қарай сақталынады. Әрі қарай сосын жаңа шешім қабылдағанда да ұлттық ғылым кеңесінің жаңа мүшелері ашық дауыс береді. Олардың қазіргі кезде ұлттық ғылыми кеңесінің этикалық кодексі жаңа жасалынған. Ұлттық ғылыми кеңестерінің шешімін келіспеген жағдайда жаңағы бізде апелляциялық комиссия құрылған тұғын былтырдан бері. Сол комиссияға мысалы ғалымдар өтінім бере алады. Қайта қарауға. Келіспеген жағдайда, иә, қайта қарауға. Түсінікті. Рахмет. Жаңағына біздің студиямызға келе жатқан кезде қонағымыз Құрманғазы Омаров мырза, ғылым қоры акционерлік қоғамының инвестициялар және жаңа жобалар департаментінің директоры. Бұл кісі реактордан келе жатырмын дейді. Қандай реактор деп мен түсінбей қалдым. Сөйтсем, осындай жобалардың бизнеспен бетпе-бет кездесуі және коммерциализациялау жұмысындағы алғашқы қадам екен. Міне осы жайлы айтып кетсеңіз. Қайырлы кеш. Бүгінгі өткізген технологияларды коммерциалдау реакторы осы Қазақстанның ғылыми қызметкерлер күніне орай ұйымдастырылып отыр. Бүгін біз Қазақстанның түкпір-түкпірінен 11 аяқталған перспективті ғылыми жобаны біздің Қазақстанның бизнес өкілдеріне кең түрде презентация жасау арқылы таныстырдық. Соның нәтижесінде 11 жобаның бүгінгі нәтиже 5 жобасы бойынша алдын ала келісім жасалынды, бірақ бұл жерде ескеретін жайт, бір күнде келісім жасалмайды. Өйткені бизнес өкілдері әр алған ақпаратты өздері саралап, пайымдап, оң терісін көздері жеткізгенше келісім жасалмайды. Біздің тәжірибе көрсеткендей, технологияларды комиссияның реакторы өткізгеннен кейін 1-2 апта жүзінде кері байланыс бере бастайды. Сол кері байланыс бере бастаған кезде біз әр бизнес өкілі қай жобаны қызығушылық танытқаннан кейін олармен жеке тара тағы да бірнеше кездесу жүзеге асыру арқылы ол көрсеткішке біздің мақсатымыз 100%-ға жақындату. Яғни 11 жобаны ұсынсақ, 11 жоба бойынша да ғылым мен бизнес арасында келісімге қол жеткізу. Бірлесіп біздің ғылым қоры тарапынан осы ғылым комитетінің атынан жүзеге асырылып отқан бағана грант қаржыландыру деп айтты ғой.
Бұл гарантты қаржыландырудың бір бөлігі ғылыми зерттеу жұмысы біткеннен кейін арқа нарыққа шығару мақсатында мемлекет тарапынан біздің Қазақстанның өнертапқыштарына, Қазақстанның ғалымдарына берілетін мемлекеттің тарапынан қаржы көмегі ғылыми және ғылыми техникалық қызмет нәтижелерін коммерцияландыруға бағытталған гарантты қаржыландырудың операторы болып саналады біздің ғылым қоры. Сол бағытта 2016 жылдан бері 4 конкурс жарылған болатын. Сол 4 конкурсының нәтижесінде бізде қазір 220-ға жуық жоба, коммерцияландыру бағытында жоба, ғылыммен бизнес бірлесіп жүзеге асырылатқан жоба жүзеге асырылуда. Негізінен қай салаға? Негізгі басым бөлігі ауыл шаруашылық саласы. Бұл жерден де біздің жалпы Қазақстан аграрлық саласы дамыған ел болғаннан кейін және де өңірлерде қай университет болмасын, әр университеттің тарапында аграрлық саласындағы ғалымдардың болуының себебінен жалпы біздің шамамен 30-40%-ға жуық жоба ауыл шаруашылық саласындағы жобалар. Демек, нәтиже күтуге болады дейсіз ғой. Скайп арқылы біздің тағы бір қонағымыз дәл осы ауыл шаруашылығына байланысты сөйлейім деп отыр екен. Ғылым мен ауыл шаруашылығының бірлестігі. Ләззат Өмірәлиева, Қазақ қайта өңдеу және тағам өнеркәсіптері ғылыми зерттеу институтының бас ғылыми хатшысы. Скайп арқылы қосылсын. Режиссер, мүмкіндік болса. Біздің әңгімемізді тыңдап отырған шығарсыз, Ләззат ханым. Саламатсыздар ма? Сіздің саладан бүгінгі мынау ұлттық кеңесті тыңдаған шығарсыздар. Ол жердегі ғылым жөніндегі шешімдерді әрине сында айтылды. Бірақ сіздің салада қандай алда келе жатқан дүниелер бар? Не күтуге болады ауыл шаруашылығы мәселесінен? Саламатсыздар ма? Құрметті тікелей эфирге қатысушылар, құрметті көрермендер, біріншіден сіздерді бүгінгі ғылыми күнмен шын жүректен құттықтаймын. Рахмет. Ғылымға рахмет деп қойым, ғалым құсып. Қазіргі таңда елімізде қайта өңдеу өндірісі басқа елдермен салыстырғанда өкінішке орай артта қалып бара жатыр. Сол себепті біздің ғылыми зерттеу институты мал шаруашылығы мен өсімдік шаруашылығы өнімдерін қайта өңдеу бағыты бойынша ғылыми зерттеу жұмыстарын жүргізеді. Оның ішінде ет, сүт, нан, жеміс көкөніс және де құрама жем жаңа инновациялық технологиялары жасалынған. Қазіргі таңда күтіп отырған коммерцияландыру конкурсына институт ғалымдары бір шама жобаларын дайындап отыр. 10 шақты жобаларды. Ол жобалардың нормативті құжаттары дайындалып, патенттері алынған, аяқталған жобалар. Бұл жобалар еліміздің қайта өңдеу саласын көтеруге, өнімдерді алыс жақын шетелдерге экспорттауға бірден бір септігін тигізуде. Ләззат ханым, Катармен бір келіссөздер жүргізіліп жатыр деп естіп жатырмыз. Катар мемлекетімен. Қазіргі таңда табиғи өнімдерге және халал стандарттарына сәйкестендіріп жасалынған өнімдерге сұраныс араб елдерінен де түсіп жатыр. Сол себептен біздің институт ғалымдары осы бағыт бойынша көптеген ғылыми зерттеу жұмыстарын жүргізіп жатыр. Бірінші кезеңде біз араб елдеріне өзіміздің ғылыми өнімдерімізді тағам өнімдерімізді жібердік, сараптамадан өтті, өнімдеріміз жоғары бағаға ие болдық. Енді қазіргі таңда біз азық-түлік қауіпсіздігі жөніндегі ислам ұйымымен ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойылды. Осы кезеңде біз халал саласындағы сертификаттау бойынша біздің ғылыми қызметкерлерімізді оқыту туралы келісімге қол қойылды. Рахмет, Ләззат ханым. Қатысқаныңызға көп рахмет біздің хабарымызға. Мен ары қарай жалғастырсам, студияда Әлия Масалимова бар. Қазақстан Республикасы президентінің жанындағы мемлекеттік басқару академиясының ғылыми қызмет жөніндегі вице-ректоры. Жас мамандарды оқыту деді, жас ғалымдарды оқыту деді. Міне, сіздің президент жанындағы мемлекеттік басқару академиясының ғылыми қызметкері ретінде ғылымға деген ынтасы сіздің мекемедегі
жастар, сіздің мекемедегі жас ғалымдар туралы айтсаңыз. Кеш жарық, құрметті әріптестер. Жалпы енді академияның бір ерекше статусы. В академияда магистратура, докторантура бойынша, сол бағдарламалар бойынша оқытады. Ол деген енді үш негізгі бағдарлама. Докторантура бойынша мемлекеттік басқару, экономика және халықаралық қатынастар деймін. Енді айтарлы кететін, мына ғылыми жұмыс жөніндегі вице-ректор осы неге жаңадан тағайындалған. Жалпы енді бұл жерде де айта кететін, академияның ғылымға деген өзін көзқарасын күшейткен байқауға болады. Себебі академияда қолтанбалы зерттеу институты бар, көп жылдар бері жұмыс істейтін. Сол жамына біздің енді магистрант докторанттардың зерттеу қабілеттерін жоғарылату. Жалпы енді бізге енді көбінесе мемлекеттік қызметкерлер оқуға келеді ғой. Сондықтан олардың өздерінің практикалық тәжірибелік нелері, бэкграундтары жақсы жоғары болатын болса, тәжірибесі болатын болса, бірақ мына зерттеу жағынан оларға күшейту керек. Мысалы, сондықтан бұл жерде біз енді мына мақала жазу және мына зерттеуді, мына әлеуметтік енді социологический исследование дейміз ғой, сондай нелерді, әлеуметтік зерттеулерді, аналитикалық қабілеттері. Және де енді бір біздің енді мен айтып жүрген нәрсе, біз мына жаңа идея пайда болу үшін әрине енді алдын ала болжандап қарауымыз керек. Жалпы мына әсіресе мына біздің енді ары қарата мына мемлекет деңгейінде ғылымды дамыту үшін біз мына қазіргі мына мәселелерді қайта-қайта талқыламай, мына болжамдау форсайтный зерттеулер дейді ғой, алдына қарай барлық мына қатерлерді риски деп айтамыз ғой, соларды алдын ала зерделеп ескеруіміз керек. Сонда жалпы енді менің пікірім, жастарға жол беру керек, жастарды қолдау керек. Одан кейін және де айтып кеткен мәселелер мына жобаларға байланысты. Енді мына жолдарын, сапаларын айтатын болса, енді білемін өзім бірнеше жылдары мысалы жобалардың жетекші болып боламын, сарапшы ретінде де кей кезде жұмыс жасаймын. Сонда көбінесе біздің ғалымдарымыз өздері жақсы ғалым маман болғанымен, бірақ кей кезде мына ұйымдастыру жағынан осы мына заявкасын толтыру несі кей кезде қиналады. Біздің енді мына кей кезде ойлаймыз ғой, мысалы пәленше, мысалы 20 жоба жіберілді несі, бірақ онысы бесеуі ғана өтті. Сонда көбінесе техникалық, формальдық ахуалдарға байланысты өтпей қалады. Рәсімдеу жағын толық білмейді. Иә, ол сондықтан мысалы сол жағынан мына біздің ғалымдарды үйрету керек. Сол енді мысалы арнайы мүмкін курстарды өткізу керек шығар. Жанар ханым хабарымыздың басында айтып кеткен, бір тәлімгерлері болады арнайы, я болмаса біліктілігін көтеру үшін шетелдік бір практикадан өтеді деп. Иә, ол енді тағылымдамадан өтеді. Иә, ол мысалы бар шығар, бірақ арнайы мысалы жоғары оқу орындарға жас қалым болатын болса, не болса, кей кезде сонымен енді өзінің жұмыс барысында сонымен кездеседі. Мысалы мына расчеттарын жасау керек, жыл сайын нелерін калькуляциясыз жасау керек деген кезде сондай бір нелер кей кезде өзінің қабілеттері жетпей қалады. Өтініштерді рәсімдеген кезде бір бюрократиялық кедергілерге тап болатын жағдайлар бола ма? Болады. Онда айту керек, ол нәрселерде болады. Одан кейін енді мына жерде барлық енді біз бір қолдан айтып тұрмыз, қолдаймыз мына ғылымға деген бетбұрысты қолдап тұрмыз. Бізге ол біріншіден енді қамқор болғанымен бізге жауапкершілік артып отыр. Себебі өзің ғылым жолымызда жүргеннен кейін әрине әрбір біз мысалы зерттеу жүргізушісі, мысалы плагиат деген мәселесі ана жаңа да айтып тұр, одан кейін сарапшыларға жоғары не қою керек, мысалы талап қою керек. Мысалы сарапшы дегенде кім деген кезде ол деген өзінің бағаларын береді, мысалы ол деген оның деңгейі сол деңгейде сонда профессор деңгейімен де болу керек деп ойлаймын. Рахмет. Қолдап тұрмыз деді ғой, ақсақал деп жатсыз. Рахмет. Қолдап тұрғанда оның шындығын айту керек. Мына жалпы ғылым қай кезде дамиды? Бұл әлемдік академиялық кеңестің қорытындысына қарасақ, жалпы ішкі өнімнің жалпы ғылымға бөлінетін үлесі 1.5%-дан асқанда ғана ғылым дамиды екен. Мен сізге мәліметті келтірейін. Израильда 4.5%
ішкі жалпы өнімі. Швецияда 3-7, Америкада 3-2. Енді кете береді, енді қасымыздағы көршіміз Ресейде 1-25. Ал біз өзімізді құсырайықшы, қаз бәрім қылым дамытамыз ба, дамиды, дамиды, дамымайды от қылым. Шынықтайды көріп. Осы жерден нүкте бай саламыз ба? Қай кезде дайынды? Жоқ енді. Біз не талқылап отырмыз? Қай жолында айтайынды. Дамылай дамбітте бай, кітаптың сөзін айта білмей көріп. Мәселе мұландай. Дамыған жаңа бүкіл Біріккен ұлттар ұйымының академиялық кеңесі айтып тұр ғой 1.5% деп. А президентіміздің біз не деп отыр? 1%-ға жеткізіңдер деді. 25-ші жылға дейін. Өткен жолы осы мәселе жөнінде парламентте талқыланған кезде мен айттым. Олар айтатын көретін. Білім, жоғары білім министрлігі ешқандай бұл жерде кінәсі жоқ. Қаржы министрлігі. Олар айтатын көрінеді. Кешіріңіз. Ана бюджетті талқыланған кезде кешіріңіз. Президент 22, 23, 24 деп тұрған жоқ қой. 25 жылға дейін 1%-ға жеткіз, 1% жеткіз деп тұр ғой дейді. Айналайын-ау. Ей, ол 25 жылы бере салатын, 500 миллиард бере салатын, ол зат емес қала салатын. Оны өндіру керек емес. Сол себептен мен ұсынысым мынау. Сіздердің аудиторияны пайдаланып айтарым. Мына қаржы министрлігі қазір бюджетті қарастырған кезде міндетті түрде жаңа 0.13, 10.13 деп отырық қой. Соның кемінде 25-ке жеткізу керек. Сөйтіп арғы жылы 70 болады, 1%-ға жетеміз. Сонда біз әлемдік көрсеткішке сай дамимыз. Сол шындықты айтайық. Академик Кәрімбек Құрманәлиевтің бұл сөзі тарихи сөз болып тұр. Ертең 4-5 жылдан кейін осы сөзді архивтен алып қайтадан көрейікші. Осы уақытқа дейін 25 жылға дейін қаржыландырады деп 29 жылға дейін бағдарлама қабылдадық деді Әлихан Смайылов. Иә. Ол жылға дейін 240 миллиард теңгеге дейін өсіріледі деді. Ғылымды қаржыландыру қалай болатынын сол кезде бір көрейік. Кәрімбек аға, сіздің сөзіңізді дәл сол жерде мен архивтен алам. Сол жерде президенттің тапсырмасы орындалу керек. Тағы бір цифрларды келтіре кетейінші. Мәселен, 22 жылы ғылымға ең көп ақша бөлінген 5 мемлекетті тілге тиек еткім келіп отыр. АқШ жылына 87.6 миллиард доллар, Жапония 83.4 миллиард, Германия 51.2 миллиард, Оңтүстік Корея 24.5 миллиард, Ресей 23 миллиард доллар жұмсаған екен. Мінекей осыншама қаржы. Біздің айтып отырған әңгімеміз жаңағы 1% ұлттық ішкі өнімнің 1%-ын бөлеміз, иә, 1 триллионды бөлеміз деп отырмыз, бірақ оны қаржы министрлігіне өткізу қазірден бастап бөліңіздер дейтін ол парламенттің пәрмені болу керек, ол министрліктің де құзыреті болу керек. Ғалымдар да үндемей қалмау керек деп ойлаймын. Иә, қазір президенттің бүгінгі тақырыпқа қатысты сөзін келтірсем бе деймін. Режиссер. Здесь крайне важно, чтобы эти средства не воспринимались. Бұл салық емес, бұл жер қойнауын игеріп, үлкен пайда тауып жатқан компаниялардың ғылымды дамытуға қосатын үлесі деп қабылдауларыңызды сұраймын. Бұл ретте жер қойнауын пайдаланушылар, оның ішінде Самұрық қазына қаржыландыратын зерттеулерді ғылыми технологиялық саясатпен сәйкестендіруді қолға алу керек. Бұл әңгіме не туралы болды, Еламан? Әрине, жаңа жер қойнауын пайдаланушылардың есебінен ғылымды қаржыландырудың жаңа орталықтандыру мәселесі қойылған болатын. Президент мына жерде айтып өтті, бұл ешқандай салық емес. Бұл ерікті түрде ұлттық ғылымды дамытуға арналған жарна деді. Солай бекітті. Мына президент өңірлерде технопарктер мен инженерлік тораптарды құруды тапсырды. Бүгінгі кеңесте. Жалпы елімізде қанша технопарк бар, инженерингтік хабтар қанша, олардан бүгін не күтеміз? Бүгінгі отырыстан кейін ол жақта да серпіліс бола ма? Кім жауап бере алады? Әрине, ол министрліктің жаңағы тұжырымдамасында да бар. 29 жылға дейін, мысалы, академиялық орталық, артықшылық орталықтарын құру мәселесі осыған бірнеше жыл бұрын бастамасы болған, бірақ осыған дейін шешімін таба алмай, биылдан бастап 3 жоғарғы оқу орнының базасында академиялық артықшылық орталығын құру мәселесі шешіле бастады. Бұл ретте жаңағы 15 өңірлік университет бар. Соның ішінде тағы 5 педагогикалық бағыттағы университет, жалпы 20 жоғарғы оқу орны базасында жаңадан инфрақұрылым пайда болады деген сөз. Мысалы, өзім енді Халел Досмұхамедов атындағы Атырау университетінің ғылым жөніндегі проректормын. Бұл бағдарламада біздің университет бар. Біз енді 5 бағытты таңдап отырмыз. Біреуі биотехнологияға байланысты, ақпараттық технология, химиялық технология, жаңағы экологияға байланысты.
бағыттарды. Яғни біз заманауи жаңа зертхана алу мүмкіндігіне ие боламыз. Бұл қаржыланды арқасында. Әлемді ғылыми орта туралы біз олардан қалыс қалмауымыз керек. Ол үшін біз әлемді ғылыми ортаға барып, оқып, көріп, үйренуіміз керек. Міне осы жайлы сіз Жанар ханым ойлана тұрыңыз. Ал біз қазір графикаға кезек берекші. Ғалымдардың жалақысы қандай? 60%-ға дейін олардың әлеуметтік жағдайы, қаржылық жағдайы көтерілді деді. Цифрларға қарайық. 22-ші жылға дейін 152 мың болған, 22-ші жылы 257, авторлық сыйақы 338, инновациялық жобалар табысы 16,3 миллиард. Аз ба көп пе? Жеткілікті ме? Негізі, ғалымдардың жалақысына келетін болсақ, көптеген жұмыстар атқарылып жатқанын көріп отырсыздар. Дегенмен де, белді жаңағы бірнеше жобасы бар ғалымдардың жалақысы 1,5 миллионға дейін жететін деңгейде. Қазір жас ғалымдар да бар ішінде. Мысалы, тағы бір мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша 1000 жас ғалым постдокторантураға арналған бағдарлама жұмыс жасап тұр. Сол жерде жас ғалым жетекші болып жаңағы ұлттық кеңестерден өтіп проектісін алған жағдайда жобасын 500 мың теңгеге дейін жалақы қоя алады өзіне. Енді оны қарасаңыздар, ол орташа деңгейден әрине жоғары. Ғылыми орта жайлы, шетелді ғылыми орталарға баруымыз, үйренуіміз, қарым-қатынасымыз. Қазір біздің министрліктің тарапынан арнайы бағдарлама бар. 500 ғалымды шетелдік тағылымдамадан өткізіп, оның шеңберінде біздің ғалымдар, оның ішінде жас ғалымдар академиялық жазуды үйренуге, ағылшын тілін жетілдіруге, мақалалар жариялауды үйренуге. Сосын жаңағы әлемдік ғылыми тәжірибелік зертханаларда өздерінің жаңағы тәжірибелерін шыңдайды. Жаңағы жақсы сол жақтан тәжірибені осы біздің Қазақстан ғылым сіңіру мақсатында жасалып жатқан осындай бағдарлама бар. Жаңа скайп арқылы қосылған Ләззат ханымның айтарым бар деп әлі де желіде екен. Сөйлей ме ол кісі? Күтейік пе? Мен айтайын деген, бізде проблемаларымыз әрине көп ғылым саласында. Менің ойымша, әрбір ғылыми зерттеу орталығында, әрбір ғылыми зерттеу институттарында коммерцияландыру кеңселер болу керек деп ойлаймыз. Себебі бізге арнайы мамандар керек, маркетологтар, мысалы, экономистер. Себебі біз ғалымдарымыз ғылыми жоба жазған кезде осал жеріміз деп айтсақ болады. Бұл жобаның экономиялық тиімділігін біз дұрыс есептей алмайсыз. Есептей алмаймыз, осы мәселе болып тұр да бізде. Ғылым қорына үлкен рахмет айтамыз, себебі бізде қазір экономист сарапшаны бізге ұсынды бұл кісілер. Рустам Шамилевич деген кісіні. Бұл кісі бізге көп көмек көрсетіп атыр осы коммерцияландыру конкурсына қатысу барысында. Осын айтайын деп, рахмет. Экранда мінекей ғылымды коммерцияландыру бойынша нақты деректер бар. 151 жоба бекітілген, іске асырылған 93 жоба, жүзеге асырылуда қазір жұмыста 58 жоба. Өнім, мінекей қараңыздар, 16,4 миллиард теңгеге шығарылған, экспортқа шыққанда бар. Салық 5,2 миллиард теңге салық төленген, жұмыс орны 1411 жұмыс орны ашылған, ғалымдардың табысы жалпы 5,7 миллиард теңгеге. Бұл соңғы 6-7 жылдағы мәлімет екен. Енді мына жерде Ләззат ханымның сөзіне қосылам, шығармашылық адамдар енді бұл ұшы қиыры жоқ нәрсе ғой ғылым деген. Бұның ләззатына, рахатына түсіп кеткен адам оның ұшын көрмейді. Бұл плюс шексіздік десек, қателеспейміз. Соның арасынша бұл кісілер арасында да өнімді жасайды, бірақ оны сата білмейді. Маркетингтік өнім ретінде оны шын айтқанда сахнаға шығара алмайды, рыныққа шығара алмайды. Міне осы жөнінде мен өзіңізден сұрайын деп едім, Құрманғазы мырза. Бизнес тіліне түсінікті етіп жеткізу үшін ғалымдар нені үйрену керек? Питчинг дейді қазір. Өзінің презентациясын өткізуде
мысалы, ол бірнеше күндік жасалған жобаны бірнеше күн түсіндіріп отыра алмайды ғой. Үш минутқа сыйғызып, оны өтімді қылып, жарнамалап беретіндей оның қабілеті болу керек ғалымның бойында. Міне осы жөнінде сізде филиал бар ма, дайындайтын? Өкінішке орай бізде филиал жоқ. На бюджет қаражат тапшылығынан өкінішке орай бәрінің сұранысы ғылым қорының филиалдары әр өңірде ашылса екен деген ұсыныстар көптеп түсуде. Бірақ бағана әріптесіміздің айтқандай негізі жалпы біздің Қазақстанның ғалымдарына шынымен әртүрлі тақырыптарда біліктілігін көтеру мақсатында семинарлар жүйелі түрде өткені дұрыс. Жаңа конкурстық өтінімдерді тапсыру бойынша болсын, болмаса жаңа патентті қалай алып, ол патент негізінде бизнес өкілдерімен лицензиялық келісім шарттар қалай жасау керектігін, одан бөлек жаңа сіз айтып өткендей ғылыми әзірлемені бизнес өкіліне, бизнес өкіліне тартымды болатындай қалай презентация, питчинг жасау болады, ол жекедара негізі ғылым саласы болып келеді. Сондықтан да біз осы екі жылдан бері ұсыныс есебінде жалпы Қазақстанның ғалымдарына ғылыми технологиялық акселерациялық оқыту бағдарламасы қажет деген ұсыныс жасап отырмыз. Ол шынымен де қажет, өйткені ғалым ол ғалым, ол кәсіпкер емес, оған бұл біліктілік жетіспейді. Ол мүлде басқа сала, бизнес деген. Ол жерде ең біріншіден ғалымға үйрететін нәрсе ол. Рахмет, 30 секунд қана уақытымыз қалды. Біз қазір оны саусақпен санап тұруға уақытымыз жоқ, бірақ плюс шексіздік деген ғылым тақырыбы бұл әрине қазір аяқтала салатын тақырып емес. Күнсұлу Закария Ұлттық ғылым академиясының тізгінін ұстады. Кеше ғана, бүгін ғана мінекей өте маңызды отырыс болды ғылым мен технологияларға байланысты. Енді біз өрлеу дәуіріне өтетін кезең келді деп ойлайық. Болсын да, бұл біздің мақсат. Аман сау болыңыздар.